сол ошерде өндік өздік шүкір бес немерем бар, бірақ былтыр балам қайтыс болды. Үшінші этаждан құлаған, үш этаж болған ғой деймін, құрылыстар істеп жатқан. Сонда бетонмен бірге құлаған дейді. Ол кісілер сол күні кешке келді, сағат 9-да бізге хабар айтуға. Мен Нұр Отанға бардым. Мына неге бардым? МВД ма не, сол жерге бардым, арыз жазып ешқандай не болмады. Тергеушілерге бардым, одан жаңағы генеральный прокуратура ма, сол жердегі бір жігітке бардым. Енді сол жерлеуіне 300 мың теңге берді бізге, апаратын газельге 180 мың бердім деді. Енді білмеймін қанша бергенін, енді өзі біледі. Одан кейін бізге ешқандай не берген жоқ.